Қытай Халық Республикасында жер сілкінді. Қытайдың шығысында ел астанасы Бейжіңнен 300 км қашықтықта орналасқан Сэйчжоу қаласында жер сілкінісі болды. Апат салдарынан 10-нан астам адам жарақаттанған. Бұл жер сілкінісі 5,5 балдық шкаланы көрсетті. Түнгі 2 сағат 33 минутта болған жер сілкінісі 5 миллион адам тұратын Сэйчжоу қаласына 74 үйге залал келтірген. Бұл жер сілкінісінің ошағы 10 км тереңдікте тіркелген екен. Ал енді соңғы 48 сағатта болған планетамыздағы жанартау атқылаулары мен жер сілкіністері жайлы толығырақ айта кетсек. Норвегиялық ғалымдар су асты жанартауының оянғанына алаңдаулы. Бұл жанартау норвегиялықтар Аюлы арал деп атайтын аралға жақын маңда, яғни Баренц теңізінде атқылауда. Көп мөлшерде метан теңізі мен жер асты жыныстарының қоймалжың қалдықтары теңізге шығып жатқан бұл жанартау үлкен кратерде, яғни су асты қазан шұңқырында орналасқан. Ал ғалымдар бұл кратер соңғы мұз дәуірінен кейін пайда болған деп болжайды. Осы алып кратердегі жанартауға ғалымдар ат беріп те үлгерген. Ол Вауренс Кайнау жанартауы деп аталынады. Ол Норвегиядағы су астында орналасқан ірі жанартаулардың бірі болып есептелінеді. Ондай жанартаудың Норвегияда екеуі бар. Ондағы кратердің тереңдігі 25, ал ені 300 метрге дейін жетеді. Ғалымдар марсоход арқылы бұл жанартауға барынша жақын барып, оны фото менен видеоға түсіруге тырысуда. Сол арқылы ғалымдар су астында орналасқан жанартауды барынша тереңнен зерттегісі келеді. Индонезияда осыдан бір апта бұрын жексенбі күні оянған жанартау жайлы да айта кетелік. Марияпи жанартауының атқылауы салдарынан бүгінде 22 адам қаза болды. Әлі де із-түзсіз жоғалғандар бар. Жанартау атқылап басталған жексенбі күні бұл тауда 75 альпинист болған. Бүгінде олардың 49-ы қауіпсіз аймаққа эвакуацияланды деп хабарлайды ел билігі. Биіктігі 1891 метр болатын Марияпи жанартауы Индонезияның батыс аумағында Суматра провинциясында орналасқан. Бүгінде жанартау атқылауы бәсеңдеген, алайда таудың аймағы елдің қарулы күштерімен қоршалған. Онда тек ғалымдар, метеорологтар, геологтар және вулканологтар жұмыс жасауда. Ал енді ауа райы мәліметтеріне кезек берсек. Бүгін Америка құрама штаттары Нью-Йорк қаласында жаңбыр жауды. Ауа температурасы 9 градус Цельсий. 3-4 метр секунд болатын жел бар, ал теңіздегі толқынның биіктігі орташа есеппен 20 сантиметрді құрап отыр. Палестинада Газа секторында орналасқан Газа қаласында оңтүстік-батыстан соққан самал жел бар. Ауа температурасы күндіз 20 градус Цельсий, теңіздегі толқынның биіктігі 1 метрден аспайды. Сіз де өзіңіздің тұрғылықты мекен жайыңызда болып жатқан ауа райын комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Бұл біз үшін өте қызық. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Оңтүстік Кореяда Сеул қаласында 13 градус жылы, күн ала бұлтты. Ал Сауд Арабиясы Мекке мен Мединеде күн ашық. Ауа райы температурасы күндіз Меккеде 30, ал Мәдина қаласында 27 градус Цельсий. Ал түнде Меккеде 24, Медина қаласында 22 градус Цельсий болады. Татарстанда ел астанасы Қазан қаласында түнде 27 градус Цельсий, күндіз, ал түнде минус 25 градус Цельсий. Сықырлаған сарышұнақ аяз болып жатыр. Қытай астанасы Бейжіңде бүгін қар аралас жаңбыр жауды. Күндіз +1, ал түнде минус 2 градус Цельсий болады. Жапонияның астанасы алып қала Токиода күндіз 19 градус Цельсий, күн ашық. Ал енді біздің Монғолия аспанында болған таңғажайып құбылыс жайлы түсірген видеомызды көруге кеңес береміз. Экраныңызға шығып тұрған болар. Арнамызға тіркеліңіз, видеоға лайк басыңыз.